тек қана сүрте бердім. Сол сүрткен күні түнде баняға бармай, түнде азанға оранып жаттым ба, азанға уже дауысым шықты ғой. Но шамалы бүйтіп хрип бар даусында, бірақ уже звук пайда болды. Одан алдын без звук болып қалғанмын ғой. Или нервтан ба, или салқындан ба, білмеймін, бірақ ондай болған жоқ ешқашан менде. Бірақ сол менде пайда болды, звук өшіп қалған. Енді кішкентай бөпем мұрны ақса, соны сүртем. Үлкен балам ауырса, соны сүртем. Аяғы қақсағанға оны сүртем. В общем, біздің доктор болған. Міне мынандай массажный крем күшті, супер крем ғой. Енді күшті. Дауысы шыққан, міне Айзада ханымның дауысы жоғалып кеткен ғой, дауысы шыққан. Менде мынандай Асихан Рус. сол болған. Менде қазір вообще жоқ, ол кетті. Мынандай түйенің ана өркеші дей ма? Осы міне. Жаға массаж жасап, менде сол бар тұғын, міне қазір уже жоқ көрдіңіз. Иә. Ауыр затты көтеріп жүре береміз ғой. Иық деген мына жерде түсіп кетеді да біздерде. Ауыр көтереміз. Салмақ қой енді. Салмақпен, иә. Соны қызыма массаж күнде массаж істесем мен. Слегка, қатты емес, слегка сүрткіземін бүйтіп. Сіңіру керек. Аяқтарым жүре, онге варикоз бар. Ана сізге керек. Менде варикоз бар. Именно варикозға мен неше түрлі дәрі қолдандым. Дәрі іштім де, капсулада іштім, анада майздарын жақтым. Временно қояды, бір 2-3 сағатқа, иә. Соған жет ұқтақ қалмаса қайттан басталады. Мынадан сүртем, иә. Моментально. Боль басады, отек кетті.